Міне, көрермендерім, құдай қаласа, міне, моторым бітіп қалды. Новый гильза, новый поршень, новый шатун, бәрін жаңадан салдық. Мына аппаратты да, полный аппараттың өзін істеттік 240 мың теңгеге. Мына шлангын істеттім 7000 теңге, гидравлический шланг істеттім 7000 теңгеге. Енді, құдай қаласа, Алла амандығын берсе, сәл кішкене қалды деп ойлаймыз. Енді кішкене головкамыз дайын болса, машинаны оталдырамыз, құдай қаласа. Новый поршень салдық, полный бәрін, бәрін жаңадан істеп шығып жатырмыз. Енді, құдай қаласа, Алла сәтін салса, жақсы жүреді деген ойдамыз. Вот, Алла амандығын берсе, моторымыз жиналып қалды, сборе болып қалды. Новый передос алдым. Енді мынау домалағын ауыстырамын. Новый передос алдым 45 мың теңгеге алып. Енді вроде жақсы болу керек енді, Алла қаласа, Алла нәсіп етсе.